Электронды және дәстүрлі кітапхана қорын қалыптастыру бүгінгі күннің өзекті мәселесі. Сала мамандарын толғандырған басты тақырып екі күн бойы Қызылорда қаласында өтіп жатқан халықаралық ғылыми тәжірибелік конференцияда талқылануда. Бас қосуда сала мамандары ұрпаққа мұра болып қалар құнды дүниелерді сақтау және насихаттау туралы өз ойларын ортаға салмақ. Шара аясында 6 бөлімнен тұратын Сыр өңірі түркі дүниесінің алтын бесігі атты кітап көрмесі өтеді. Отандық және шетелдік мамандары ақпаратты қоғамдағы кітап қорының бүгіні мен ертеңі даму қарқын туралы да пікір алмасуды көздеп отыр. Мысалы, кейбір облыстарда модельдік ауылдық кітапханалар көп, жаңа технологиямен жабдықталған ауылдық кітапханалардың оқырмандары интернет арқылы өздеріне қажет ақпаратты ала алады. Бірақ бұл бүткіл республикадағы кітапханалардың 10% ғана қамтиды. Бүгін кітап қорын толықтыру мәселелерінде бізде қаржыландыру мәселесі өте үлкен күрделі мәселелердің бірі. Полностью проецировать. Біздегі жұмыс жүйесін Қазақстан кітапханаларына толық енгізу қажет емес. Өйткені мұнда оқырманға қызмет көрсету заңдылықтары өзгеше. Дегенмен соңғы технологиялар мен тиімді әдістерді ортақ пайдалану керек деп ойлаймын.